Барған жерде бағың күнім ашылсын, балалығың енді бүгін басылсын. Ақты төсеп өз қолымен атанаң, көзде тұнған қимас жасын жасырсын. Қош, қош аман бол еркелеген асылым, қимастықтың жасын сүрттім жасырын. Табиғаттың берген сыйы сол болса, бір Аллаға асылымды тапсырдым. Құрметті құда жекжаттар, нағашы жиендер, ағайын туыстар, достар, сыныптастар, сіздерді наурыз айының 21 жұлдызында қызымыз Аружанның ұзатылу тойына жайылған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Тойымыздың төрінен табылып, қызықтың салтанатымен сусындап қайтыңыз. Мекен жайымыз Алматы облысы, Талғар ауданы, Қонаев көшесі 128, Версаль мейрамханасы. Басталуы сағат 14:00-де. Той иелері Клара, Мадияр, келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз.